Қазақ телевизиясының тарихында тұңғыш рет біздің саяхатшылар жер шарын кемемен айналып шығады. Олар 4 айдың ішінде 100 мың шақырымнан астам қашықтықты артқа тастап, барлық континенттерді аралайды. Әлемнің 40-тан аса мемлекетінің 100-ден астам қаласында болады. Салам, Казахстан! Данияр Орал, 28 жаста, журналист, бос уақытында кітап оқығанды және спортпен айналысқан нотат. Дүние жүзін аралау оның бала кезгі арманы. Біз саяхаттаған кеме Куин Элизабет деп аталды. Оның үлкендігі сондай, шамамен бір футбол стадионының алаңындай болады енді. Ал биіктігі 15 қабат. Сапар Ысқақов, 73 жаста, мамандығы инженер-құрылысшы. Екі мәрте жыл адамы атағының егері, меценат және өнер жанашыры. Саяхаттауды өткен ғасырдың 60-шы жылдары бастаған. Осы уақытқа шейін мен 101 елде болдым. Бірақ осы жолғы біздің саяхатымыз бұрынған кішкене өзгешерек. Хабар. Әлемдегі жұмбақ елдердің бірі Папуа Жаңа Гвинея. Бұл елде жүздеген тайпалар, жүздеген тілде сөйлейді. Сапар мен Даниярдың Папуа Жаңа Гвинея еліне саяхатын жіберіп алмаңыздар. Тур де Хабар. Құрметті көрермендер, біз Папуа Жаңа Гвинеядамыз. Балалар міне айқайлап өлең айтып жатыр. Не деп жатқанын Құдай біледі. Бала тілі бал дейді ғой. Папуа Жаңа Гвинея – әлемдегі жұмбақ әрі жабайы мемлекеттердің бірі. Бұл елде каннибализм үрдісі әлі де сақталған, адам етін жеу үйреншікті дүние. Мұнда жүздеген тайпалар, жүздеген тілде сөйлейді, электр жарғын пайдаланбайды, мобильді телефон қолданбайды. Қысқасы, орта ғасырдағы өмірді жалғастырып отыр. Папуа Жаңа Гвинея мемлекеті. Тынық мұхитының батыс аймағында орналасқан, солтүстік бөлігі Австралиямен шектеседі. Жерінің аумағы 462,840 шаршы шақырым. Халқының саны 7,5 миллион. 20 әкімшілік ауданға бөлінеді. Астанасы Порт Морсби. Мемлекетті ханшайым басқарады. Заң шығарушы орган – ұлттық парламент. Мемлекеттік үш тілі бар. Олар ток писин, ағылшын тілі және хиримоту тілі. Ұлттық валютасы – кина. Кемеден түсе салысымен туристерді жергілікті халық әнмен қарсы алды. Жо-жоқ, бұл филармонияның өнерпаздары емес,
қарапайым елдің тұрғындары ән айтып ақша тауып тұр. Қордың дауысы мына кісіге ұнаған сияқты, жақындап келіп ақша беріп жатыр. Папуа жаңа Гвинея. Атының өзі өте қызық, айтыңыздаршы. Бұл енді нағыз экзотикаға толы ел. Әрине барып бір көргеннен ол елді бір 5-6 күнге барып, мен папуалықтарды толық білем деп айта алмайсыз. Папуалықтарды толық білу үшін олармен бірге өмір сүру керек, олардың істеген нәрсесін істеу керек, жеген тағамын жеу керек, олардың жағдайына кіру керек дегендей. Бірақ енді біз келген жер сонда бір өте жұпына кедей жер болды. Сондықтан әлгі қол жайып келген кезде әлгі адамды қақпау керек дейді ғой, бетінен қақпау керек, қолынан қақпау керек дейді. Енді қалтамда 1 доллардан жаңағы енді 1-2 бөлке нан алуға жейтін ақшаны тараттым. Кеме тоқтаған аймақ өркениетке жақын болып есептеледі. Егер орталық өңірлеріне барсаңыз, қайтып оралу екіталай. Себебі Жапан джунглиде адам жегіштер әлі де өмір сүреді. 1974 жылы голландиялық отбасы Джайвашия тауының маңында адам жегіштердің қолына түсіп оралмаған. Сондай ақ, 1987 жылы католик шіркеуінің бір топ қызметкерлері өңірге дін насихаттауға келіп, каннибалдардың қолына түскен. Зертте келгенде, миссионерлер аборигендерге адам жеуге болмайтынын түсіндіруге келген екен. Содан бері ол өңірлерге туристер бармайды, жабайы елді көргісі келетіндер осы жерден кері қайтады. Енді бұл жерде бізде әрине үрей болды. Неге десеңіз, Папуада нау ганнибализм деген кеңінен тараған. Бұл жерде көп деген нау Европаның туристері жоғалып кеткен. Сондықтан да біз ана жерде жүрген кезде қайта-қайта келіп айтады, жүріңіздер көлігімізбен сізді аралатайық. Жаңағы вулканға апарайық, осы жерде не қызық бар соның бәрін көрсетейік дегендей. Бірақ бізді алдын ала бірден ескертті кемеде. Яғни ондай жаңағы сырттан келген түсініксіз адамдарға, яғни олармен бірге шығуға болмайды. Неге десеңіз, олар сізді жаңағы орманға апарып, ганнибалдарға сатып жіберуі мүмкін. Ал мына бетте өзге топтың әншілері басқа бір әнді айтуда. Киімдері де алғашқыларға ұқсамайды. Yes, ол 2000 жылдардың басында біз Папуа Новый Гвинеяға бардық. Әуелі біз Австралия, Новый Зеландия болдық. Содан кейін Папуа Новый Гвинеяға соқтық. Келгеннен кейін мен айттым, енді бұл Папуа Новый Гвинеяны білу үшін біз ең орталығына барайық, кәдімгі самый өздерінің сол тағадан бірін тұрады мен үшін. Бірақ бізді ескертті, егер онда барған уақытында сіздер не солға, не оңға кетпейсіздер. Тек қана мынау елдің айтқанымен ғана жүресі, өйткені ол жақ өте қауіпті. Өйткені осы уақытқа шейін әлі адам жейтін адамдар тағадан бір бар деді. Содан сол орман ішіндегі бір тұрбатқан елге бардық. Біз барғаннан кейін олардың тұрбатқан үйшіктерін көрдік. Енді олардікі кәдімгі мынау солтүстіктегі аленоводтар сияқты. Біз сұрадық, сендер билеріңді, әндеріңді бізге көрсетесіз деп. Содан кейін бір жағындай әгі ашық жер орманның арасындағы. Соған боянып, сыланып шықты. Енді сыланғандағы белбеу беліне байлайтындар жағы әртүрлі шөп, қамыс, бірақ әнді музыкасы, биі маған ұнады. Туристер ақшаны астастады ма, әлде ән көңілсіз орындалды ма, қайда мына кісі әйелдердің алдына келіп, дирижер қызметін атқаруға кірісті. Көңілдірек айтындар деген белгі береді. Ah, nam sanje.
Біз қазір Папуа жаңа Гвинеяның портында келе жатырмыз. Шын айтқан кезде бір керемет зәулім деп айтуға келмейді. Барлығы қарапайым, бір ауылда жүрген сияқтымыз шын айтқан кезде. Туристердің бәрі кемеден түсіп, қалаға қарай бара жатыр. Біз де солармен бірге қалаға қарай бет алдық. Елдің экономикалық жағдайы өте мүшкіл екенін, Рабаулыға қош келдіңіз деген мына жазудан ақ аңғаруға болады. Қарапайым матаға белгі салған. Қазір далада өте ыстық, кәдімгідей қайнап тұр, енді бұл жер экватор ғой. Төңіректегі адамдарды көріп жүрген шығарсыздар, барлығы жұпыны киінген, ақша табу үшін барлығына дайын бір сөзден айтқанда. Жаңа өздеріңіз байқаған шығарсыздар, осы жерде тұрған бір 10 минуттың ішінде маған бір 3-4 адам келді. Анда апарайық, мында апарайық, аралатайық, көрсетейік деп. Барлығының мақсаты ақша табу. Жергілікті гидтер ішінде бүгін күн ерекше, үстеріне бар әдемілерін киіп, қаланың көрікті жерлерін аралатуға асық. Таксистер де клиент күтіп тұр. Әсіресе микроавтобустар көп. Мұна бүлдіршіндердің балалық шағы біздікіне және бүгінгінің жастарына мүлде ұқсамайды. Олардың өмірінде электр жарығы мен компьютер атымен жоқ. Бір доллар берсем кішкентай, бала ғой қанша айтқан мен риза болып жатыр. Жалпы жаңа гвинеялықтарды антропологиялық тұрғыдан, этнографиялық тұрғыдан тыңғылықты зерттеген ол белгілі саяхатшы ғалым Микуха Маклай. Бұлардың тұрмыс тіршілігін, салт дәстүрлерін, жалпы жан-жақты зерттеген. Енді өздеріңіз байқап тұрғандай, бұлардың антропологиялық белгілері, түстері бір күңгірт, қоңыр күңгірт болып келеді. Еріндері жалпақ, танаулары үлкен, шаштары бұйра. Енді былайша айтқан кезде африкалықтарға жақынырақ дегенмен, негізінен бұлар африкалықтарға ұқсамайды. Бұлар нағыз осы жергілікті аборигендер. Мен таңғалғаным, 10-15 жылда жағындай глобализацияның келген соншама, енді сол ауылдың адамдары, енді басқа ауылдың адамдары ғой, бірақ сол елдің адамдары, кәдімгі кроссовки киген, шорты киген, майка, қолдарына бір-бір смартфон деп айтуға болады, бір-бір мобильный телефон жүрген. Мен кішкене қуандым, бұларға енді мына мәдениет кішкене цивилизация келген екен деп. Папуа сөзі малай тілінен аударғанда бұйрабас деген мағынаны білдіреді. Бұл атауды португалиялық саяхатшы қойып кетіпті. Данияр кішкентай бұйрабастардың ортасына келіп, әңгіме дүкен құрды. Жалпы бұл аралды 1526 жылы Португалияның белгілі саяхатшысы Хорхе де Моресес ашқан екен. Кейінірек 17-ші ғасырда испандық саяхатшылардың бірі бұл аралдыға келіп, ең алғаш рет мына тұрғындардың шаштарының бұйралығына қарап, бұларды Африкадағы гвинеялықтарға ұқсатқан. Сондықтан да бұл жер Папуа жаңа Гвинея деп аталып кеткен. Бірақ кейін анықталғандай, бұл жердегі тұрғындардың гвинеялықтарға еш қатысы жоқ екендігі анықталды. Бәрлығына шамасы осы жерде жүрген туристер балмұздақ алып берген ғой, көрдіңіз бе? Бәрлығы бір-бірімен таласып, жаңа сыртынан қарап тұрмыз. Төбелесе жаздап, міне өз балмұздақ жеп жүрді ғой. Мен кәдімгідей үйретіп қойған, екі саусақтарым бітеді. Енді негізгі табыс көзі туристерден ғой бұлардың. Сондықтан көрдіңіз бе, кішкентай балаларына дейін біздің көңілімізді табуға тырысып жатыр. Қазір менің қалтамда $10 ақша бар. Егер мен қазір $10 берсем, бұлардың бәрі таласайын деп тұр енді. Ең кішкентайына берейікші, ең кішкентайына.
Мына келіншек те камераға қарай жақындап, өз тілінде сөйлей бастады. Туристер де күнде келе бермейді. Айына бір рет аялдаса, рахмет айтамыз. Өзім ән айтам. Бүгін 10 доллар ақша таптым. Бүгін біздің үйде үлкен мереке. Көрдіңіздер ме? Жергілікті тұрғындар өздерінің интервью берген ішінде ақша сұрап жатыр. Енді түсінуге болады. Бала шағасы бар дегенде күн көру керек. Барлығы осы тіршіліктің қамы ғой. Гвинеялықтар ақшаны жеңіл жолмен табуға әбден машықтанып алған сияқты. Қайыр сұрау ұрпақтан ұрпаққа жалғасып, қандарына біткен бе деп қаласыз. Ал мына жігітті көптің қатарына қосуға болмас. Көрдіңіз бе? Тіпті мынандай тастардың өзін ұстап сатып жүр. Но шамасы, бұл жерде жалпы 1994 жылы вулкан атқылаған. Ол вулканның күшті болғаны сонша, жалпы мына елдің астанасы Рабаул қаласының тұрғындары түгел дерлік көшуге мәжбүр болған. Өйткені лаваның ағуы бір бөлек, аспаннан қара түнек, былайша айтқанда күл жауған ғой. Сондықтан да міне сол вулканнан қалған түрлі мынандай тастардың өзін алып сатып жүр. How much, man? 10,000. $10,000? 10,000 kina in my, in Papua New Guineans. Okay. Yes. Шын айтсам, мына тасын не екенін өзім білмеймін. Құдай ақы не екенін білмеймін, бірақ мына тасқа 10,000 доллар сұрап. Бұл шамасы бір түзінді ғой сонда вулканнан қалған. Көрдіңіз бе, бұл бағалы тас па? Енді бұны мүмкін геологтар бағалауы мүмкін. Енді біз сияқты журналистерге бұның не керегі бар? Thank you. Thank you, man. Thank you very much. Біздің туристер жаяулап қаланың орталығына қарай беттеді. Кез келген елге келгенде мен жергілікті базарларды аралауға тырысам. Неге десеңіз, өйткені сіз қонақ үйге барсаңыз немесе мейрамханаға келсеңіз, онда сізге жақсы қызмет көрсетеді, барлық тәтті дәмділерін қояды дегендей. Ал егер базарға келсеңіз, қарапайым халықпен жақынырақ танысасыз. Олармен тілдесесіз, күнделікті тұрмыс тіршілік жайында көбірек ақпарат аласыз. Біз міне осы мақсатпен қазір жергілікті бір шағын базарлардың бірінде жүрміз. Шынымды айтсам, базарда сатып алатын қызық ештеме жоқ, және барлығы өте қымбат. Мысалы, мынандай қарапайым ғана дорбалар, мысалы, 30 доллар, ойлаңызшы. Енді 5000 теңге. 5000 теңгеге басқа да бір керемет, мысалы, естелікке сыйлық сатып алуға болады дегендей. Міне, 40 доллар, 40 доллар, 10 доллар. Жергілікті халық мында келген туристерді ойлайды-ау деймін, барлығы миллионер деп. Өйткені біздің кемеге қараңызшы, мысалы, осы жердегі бүткіл ең үлкен ғимараттың өзі біздің кемемізден кішкентай. Сондықтан бұлар ойлайды ғой баяғы, о, керемет, үлкен кемемен келді, ылғи миллионерлер деп. Міне, картадағы көрініс Италияға ұқсайды, байқайсыздар ма? Бұл нағыз экваторда орналасқан мемлекет қой. Шын айтқан кезде өте ыстық, шамамен далада бір 50 градус бар шығар. Міне, тура қақ бөлінген, мына жағы Индонезия, өздеріңіз білесіздер, ал мына жағы міне жаңа Папуа Гвинея. 38 долларға сатып отыр осыны. Өздері кедей тұрса да, заттары қымбат болып шықты, және саудаласуға жоқ екен. Қатып қалған бағадан түспейді. Жігіттер микроавтобусқа мініп, Рабаулдың ұшар басына қарай жүрді. Көліктің тізгіні біздің елде құрылысшылар киетін киім киген мына жүргізушінің қолында. Жолдары жұпыны. Көше бойында бірең-сараң адамдарды көресің.
Түбеге қарай көтерілсеңіз, жағдайлары жақсы адамдар тұрады. Өз үйлері бар, олар төменде тұратын халықпен араласпайды. Басқа бір әлемде өмір сүріп жатқандай. Жергілікті гидтер туристерді апанның алдын алып келді. Шетелдіктер жапат тармағай әлгінің ішіне кіруге асық. Тіпті кішігірім кезекте қалыптасты. Сөйтсе, теңіздің жағасына шығатын жол екен бұл. Міне, біз қазір тынық мұхиттың жағасындамыз. Жаңа ғана мына үңгірден өтіп, осы жерге шықтық. Бұл елді материкті ашып, ден қоя бастаған, осы жаққа қоныс аудара бастаған ол испандықтар. Бірақ еуропалықтардың осы жаққа ағылуы жергілікті халықтың үрейін туғызады. Кейін ол қақтығыстарға ұласады. Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде Папуа жаңа Гвинеяны жапондықтар басып алуға тырысады. Бірақ бертін келе австралиялықтар бұл жаңа Папуа Гвинеяны қайтарып алады. Ал 75-ші жылы жергілікті халықтың арасында көтеріліс болып, сол мезгілден бастап Папуа жаңа Гвинея өз алдына тәуелсіз мемлекет. Бір байқағанымыз Папуа жаңа Гвинеяда балалар өте көп. Шамасы отбасылар көп балалы болу керек. Енді әлеуметтік жағдай төмен. Өзі, мысалы, Индияға барсаңызды, балалар өте көп қой. Сол сияқты мұнда да. Әр үйде орташа есеппен 5 бала бар екен. 2011 жылғы санақ бойынша Папуа тұрғындарының саны 7 миллион 1100 болса, 2013 жылы 7,5 миллионға жеткен. Керемет көрсеткіш. Осындай қарқынмен өсетін болса, алдағы 10 жылда не боларын есептей беріңіз. Қызықтайтын жер іздеп Сергелденге түскен туристерді Жанартаудың жанына алып келді. Таудың төбесінен күл атқылап жатыр. Айнала қап-қара, ал мына бала сол күлдің үстінде ойнап жүр. Мына жағында сауда жүріп жатыр. Күн өте ыстық. Бұл жақта әйтеуір тропика болғаннан кейін мынандай кокостың сусынын ішуге болады. Керемет тұра. Қымыз ішіп тұрғандай болып тұр. Бірақ сондай кедейшілікте өмір сүріп жатқандарына қарамастан бір таңғаларлығы барлығы ағылшын тілін біледі. Енді сондай керемет деп айтуға келмес, бірақ енді сізді ауызекі тілде өзіңіздің ойыңызды жеткізсеңіз, олар сізді түсінеді. Ол да өзінің ойын ашық жеткізе алады. Әрине, акцент бар. Бұл елде туризм мүлде дамымаған, сатып алатын сусын жоқ. Папуалықтар шөлді басуға кокосты ғана ұсынады. Бизнесін дөңгелетем дейтіндер болса, құлақтарыңызға алтын сырға. Енді оларды экономика әлі нашар. Құржайырағы Австралия мен Новой Зеландияның көмегімен ғана отырқы. Өйтерінде шыққанда өндіріс жоқ, туризм деген жоқ. Бірақ енді жеке егемен деген ел бөп есептеледі. Сондықтан мен ойлаймын, енді бір 10-15 жылда енді үшінші рет баратын болсам, одан да мүмкін үлкен жақсы өзгерістер болуы мүмкін деп. Мына көлдің суы қайнап жатыр. Жалпы Жанартау дегеніміз табиғатта өте сирек кездесетін құбылыс қой. Мысалы, бізде мұнай бар, газ бар, ал Папуа Гвинеяда Жанартау бар. Осында туристерді алып келіп, ақша табады. Көрдіңіз ғой, қанша адам жүр. Мына көлдің суы тура кәдімгідей қайнап жатыр. Осындағы жергілікті тұрғындардың айтуынша, бұл судың емдік қасиеті бар. Бірақ көрдіңіздер ғой, қанша турист жүр, біреуде суға түскісі жоқ, тек жергілікті тұрғындар болмаса. Осылайша, Сапар мен Даниярдың Папуа жаңа Гвинеядағы саяхаты да өз мәресіне жетті. Біздің жігіттер теңіздер мен мұхиттарды кезіп, әлемге саяхатын жалғастыра бермек.